Петропавлда аулалардағы спорттық алаңдардың саны артуда. Жақында Жеңіс саябағынан салынған тағы бір воркаут алаңы әуесқой жастардың игілігіне берілді. Кешен бір ай ішінде жергілікті спортшылардың өтініші бойынша 1 миллион теңгеге тұрғызылған. Воркаут спорттың жаңа экстремалды түрі, әрі қауіпті, әрі қызықты көше спорты. Бүгінде айналасына 40-қа жуық петропавлдық жасты жинап үлгерген. Солардың бірі Азат Шаймерденов. Түрлі трюктарды меңгерген жігіт бұл спорт түріне 2 жылдан бері әуес. Облыс орталығында ашылған воркаут алаңына енді достарымен жиылып өзбей жаттығатын боламын, дейді ол. Мы занимались на Бұрын біз көшедегі кез келген бел темірге тартылып жаттығып жүрдік. Енді жігіттермен жиылып осында келеміз. Спорт түрі қаламызда енді дамып келе жатыр. Қызығушылығымыз жоғары. Ғаламтордан көріп бейне таспаларды қарап алып қайталап үйренеміз. Бел темір, қоссырық, темір бағаналар. Кешенде воркаушылар үшін барлық қажеттіліктер орнатылған. Спортшының денесін жарақаттап алмау үшін алаңға арнайы құмда төселіпті. Айту керек, бұл үшін жергілікті қазынадан 1 миллион теңге бөлінген. Күздігіні әкім, қала әкімі есеп бергенде халық несінде сонда осы сұрақты жастар атынан мен өзім қойған болатынмын. Себебі осы гимнастика менің мектебіне жаттықтырушылар осылармен айналсақ сондықтан айтылған болатын шілде айында салып береміз деп. Мінекей осы Жеңіс саябағында салып береміз деген. Мінекей салып берді. Бүгінде қаламызда бұқаралық спорттың дамуына көп көңіл бөлінуде. Биылдың өзінде облыс орталығында 3 бірдей шағын футбол алаңы пайдалануға берілді. Тағы біреуі Бөкетов көшесіндегі 77-ші үйдің ауласында салынбақ. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.